Хабарымызды жалғастырамыз. Той алдындағы трагедия. Ақтөбе облысында 63 жастағы зейнеткер мен оның үйленейін деп отырған олы өзіне қол салды. Шұбаршы ауылында болған бұл сұмдық оқиға ауылдастарды шошытты. 63 жастағы әйел отбасындағы жанжалдан кейін өз үйінің газ құбырына асылып қалған. Анасының өл денесін алғаш көрген олы бұл қайғыға шыдай алмай, сол бойда ас үйге қарай жүгіреді. Қолына түскен пышақты өзінің жүрек тұсына сұғып алады. 28 жастағы жігіт осы аптада үйленейін деп жатыр екен. Жақында келіншегін алып қашып келген. Енді анасы мен баласын суицидке не итермелегені тексеріліп жатыр. Ауылдастары бұл отбасының жағдайы жақсы екенін, марқұм болған жігіттің мұнай саласында жұмыс жасағанын айтуда.